балалар? Жақсы. Бүгін біз сабақ бастамас бұрын психологиялық ахуал, жүрек жылуы деп аталады, соны бұзып алайық. Келіп шеңбер жасайық, келіңдер. Өзімізге осы жүрекшені, конектін зердесен кішкене байғаратыр, сыйлап шығамыз. Бүгін сендерге тілерім сабақтарыңды жақсы оқып, сабақты түсіну кезінде ешқандай қиындық болмасын деп тілеймін. Бүгін сабақта сәттілік тілеймін. Бүгінгі сабақта көптеген жетістіктерге жетуіңді тілеймін. Бүгін сабақта оңдығы. Бүгін сабаққа жақсы қатыс. Жақсы. Бүгінгі күнің сәттілік. Өте жақсы. Енді қазір қараңдар, бір екі деп топқа бөлініп алайық. Сол бірінші топ оң жақта отырады, екінші топ сол жақта отырады. Бір, екі, бір. Қанның қызметі қандай екен? Қолымызды көтеріп айтамыз. Қанның қызметі қандай екен? Негізгі қызметі. Назым, қалай ойлайсың? Қанның қызметі қандай екен? Қанның негізгі қызметі ол ағзадан керекті заттарды тасымалдайды және керексіз заттарды шығарады. Жақсы. Қан плазмасының құрамы қандай? Қан плазмасының құрамы ол судан, оттектен және де көптеген қажетті заттардан тұрады. Жақсы. Формалы элементтер қандай? Яғни бізде сендер білесіңдер қанның құрамында формалы элементтер бар, иә? Болады, иә? Мен сендерге алдыңғы сабақта айтып кеп, қандай элементтер бар екен? Қан жасушаларын қандай деп атаймыз? Эритрициттер, лейкоциттер және тромбоциттер. Тромбтың қалай және қашан түзілетінін айтыңдар дейді. Қараңдар, бұны біз осы бүгінгі сабақта өтеміз, иә? Енді қараңдаршы, біздің сабағымыздың, бүгінгі сабағымыздың тақырыбын сендер және мақсатын айта аласыңдар ма? Осы сұрақтар бойынша. Қандай тақырыбы қандай екен? Қанның құрамы, иә? Содан кейін қанның құрамындағы формалы элементтер туралы білеміз, иә? Одан кейін тромб қалай және қашан түзетіні туралы біледі екенбіз, иә? Сабақтың тақырыбы қанның құрамы мен қызметі, қан түйіршіктері, эритроциттер, лейкоциттер, тромбоциттер, плазма, иә? Және қанның қызметі транспорттық гомеостаздық, қорғаныштық. Біз өзіміз қойған сабақтың мақсатымен сәйкес келе ме деп көрейік. Қан құрамы мен қызметін сипаттау. Келе ме? Қысқаша қан құрамы мен қызметін сипаттау. Жақсы. Тақырыпты жазбадыңдар ма? Жазбадыңдар, иә. Бүгін мен саған қан туралы ендеше кеттік. Қанның барлық элементтерімізде плазма, эритроциттер, лейкоциттер және тромбоциттер жатады. Тақырыпты меңгеру үшін ментальды картаны пайдаланамыз, иә? Ментальды картаны сендер білесіңдер, біз алдында танысқанбыз. Онымен қалай жұмыс жасау керек екен, иә? Мәтінмен топтық жұмыс істейді. Яғни сендер бір топ, бірінші топ, сендер екінші топ. Мен сендерге мен ватман дайындап қойдым. Мен сендерге жаңағы қан түйіршіктердің суреттерін дайындап қойдым, кішкене сендерге қызықты болу үшін, иә? Соның үшеуін бірігіп не істейсіңдер? Не маркерлер бар, клей бар, ментальдық карта жасап бересіңдер. Жақсы ма? Сендерге мен 7 минут уақыт беремін. Одан кейін мына жердегі схема бар ғой, үшінші сызба. Үшінші сызба бойынша да жасауға болады, бірақ та енді сендердің мына жерге қазір дескрипторларды айтамын, ментальдық картаны қалай бағалайтынымызды. Мына үшінші сызбанда қысқаша жазып алуға болады дәптерге. Дескрипторлар, иә, қанның негізгі 4 компонент, яғни плазма, эритроцит, лейкоцит, тромбоцит картада көрсетіліп тұру керек деп оған 1 балл. Екінші, қанның формалы элементтерінің функциясын жазсаңдар 2 балл. Қанның құрам бөліктер арасындағы байланыстарды түсіндіре алсаңдар оған 2 балл. Түсінді ме? Жақсы. Бастаймыз? Мынаны үшке бөліп жүріп жасаймыз. Қан плазмасы 90% судан тұрады. Тұздар, глюкоза, амин қышқылдары, кейбір гормондар мен басқа заттар суда ериді және еріткен күйінде тасымалданады. Плазма наркоздары 38%-дан тұрады және 3 топқа бөлінеді. Альбуминдер, глобиндер және фибриндер. Қанда 3 жасуша бар: лейкоциттер, ақ жасушалар, эритроциттер және тромбоциттер. Ал бізде лейкоциттер ол бізде қанның ақ жасушасы. Бұл ядросы бар, қан ағысымен ғана емес, өзінің жалған аяқтарымен де қозғала алады. Ол ағзаны ауру тудыратын микробтардан қорғайды және де иммунитетті түзетеді. Жақсы. Сұлтан? Тромбоциттер ол қанның бүйі үдерісіне қалыптасатын ядросы жоқ ұсақ қан пластилинкалар. Және де эритроциттер ол қанның ең ірі жасушасы, оларда ең ірі нәрвөз гемоглобин бар. Қан пигменті ол оттектің өкпеден мүшелерге және көмірқышқыл газын өкпеге тасымалдайды. Оттекпен қосылғанда қызыл түске жетеді. Жақсы, өте жақсы. Қанша балл береміз? Дескрипторлар бойынша? Дескрипторлар бойынша қанның негізгі 4 компонентін атады ма? Атады. Қанның формалы элементтерінің функциясын атады ма? Атады. Қанның құрам бөліктері арасындағы байланыстарды түсіндіре алды ма? Кішкене не болса да түсіндіріп берді. Жақсы отырамын. Сонда қанша балл береміз? 5 балл береміз, иә? Бұл бізде топтық жұмыс жоқ. Топтық болғандықтан әрқайсымызға 5 балл береміз. Қан құю массасының 6-8%-ын құрайды. Ол сұйық флюид плазма 25%-пен қатты қан тұнбаған қан жасушаларына 45%-не жақсы бөлінеді. Плазма 90% судан тұрады. Плазма құрамындағы су заттардың тасымалы мен жылу
межбул алмасуына қатысады. Ода 0,1-0,512% глюкоза бар. Плазма болса, қан қызметін тасымалдау қорғаныш және құмарлылықты тек 3 топқа бөлуге болады. Қанның 3 түрі бар. Ол эритроциттер, тромбоциттер, қан жасушалары. Иә, қан жасушалары. Иә. Қанның құрамы екіге бөлінеді. Қан сарысуы және қан жасушалары. Қан сарысуының қызметі жол бөлек ережелер заттар тасымалдайды, қанды ұйытады. Жақсы, сендер ана плазманың құрамы туралы жазылды ма ана жерде? Иә, плазма құрамы. Нелер бар екен? Плазманың құрамында. Эритроциттер, тромбоциттер, лейкоциттер. Плазмада жарайды, иә, ол қан жасушалары болады. Бірақ та ол плазманың өзінің құрамында заттар бар, иә? Глюкоза бар, одан кейін су, сосын қандай заттар бар? Минералды тұздар бар, иә? Жақсы қараңдар, соның кішкене толықтырсаңдар жақсы болушы. Қанша бала қоямыз, қанша бал? Жаңағы кісіліктер бойынша? Жақсы, толық емес, иә? Сондықтан бір балын кішкене азайтамыз бір балын. Нөлкинс аксты, сендер білесіңдер, Нөлкинс аксы дейді, осында жұмыс жасайсыңдар. Сканерден өткізіп, жауап бересіңдер. Бұл бізде жеке жұмыс болып жатқандар, иә? Кәне тезірек, бұл да уақытқа арналған тапсырма. Толық сұрақтарға жауап берсеңдер, қатесіз онда ше 2 балл болады, иә? Ал қателерің бар болса, онда ше 1 балл. Қанша балдар? Толық барлығы дұрыс болды. Иә, сендерде? Сендер алып жүрсің. Жақсы, өте жақсы. Қалғандарыңыз. Енді келесі қараңдар, аяққа тұрғандар. Менің кітаптың соңында бізде зертханалық жұмыс бар. Зертханалық жұмыстың тақырыбын жазасыңдар, одан кейін нөмір 60 зертханалық жұмыс тақырыбын жазып аласыңдар, иә? Содан кейін жұмыс мақсатымен туралы жабдықтарды жазып аласыңдар. Ақырында оқи бересіңдер. Мына жерде сендерде мысалы не берілген, иә? Адамның қанының суреті, бақаның қанының суреті және жылқының қанының суреті берілген, иә? Бірінші пішінін, мысалы сендер білесіңдер, 1 миллиметр кубта 4,5 миллион эритроциттер болады, иә? Бақаның эритроциттердің көлемінің пішінін қараңдар. Қандай? Үлкенірек, дөңгелек, иә? Мөлшері үлкен дейсіңдер, кішкентай дейсіңдер. Жасуша санын жаңа айттым, сол жасуша санын айтып не қоясыңдар, жазып қоясыңдар да төртінші ядросы бойынша салыстырыңдар. Бізде сендер білесіңдер эритроциттердің ядролары болмайды, иә? Ал мына жаңағы бақаның қанындағы эритроциттерде ядролар көрініп тұр, иә? Бұл не ядро деп жазылып тұр. Функциясы ол не эритроциттердің жаңа біз оқыдық. Оттегіні тасымалдау, иә? Оттегінің тасымалдау. Енді эволюция кезінде біз қазір әлі бізде эволюция жүріп жатыр, иә? Мына қанның, мына эритроциттерін қараңдаршы, ішіне кішкене дөңестеу, иә? Өзі теңге ұқсайды, көлемі бойынша дөңгелек, бірақ та міне ортасы дөңестеу, иә? Бұл оның аудандық мөлшерін үлкейту үшін, яғни оттегін көбірек тасымалдау үшін бейімделген екен. Зертханалық жұмыста жаңа қазір жазған кезде өздеріне кесте жасап жібересіңдер, пішіні мөлшерін жазып жасамы деп, сондай 4 ядросы бойынша салыстырыңдар, иә? Плюс-минус қоя салуға болады, қорытынды ретінде. Жақсы ма? Бірінші жұмыстың мақсатын құрал жабдықтар жазып аласыңдар да, одан кейін қорытынды ретінде жұмыс барысымен танысыңдар, сендерге мен толығымен түсіндірдім. Аяғында кесте жасап, сол кестені төлейсіз. Және тезірек, осы жұмыстардың үшін 3 балл. Әрқайсысы. Үйге тапсырма. Осы тақырыпты оқып келесіңдер. Қазір үлгермей қалсақ, зертханалық жұмысты аяқтайсыңдар, иә, толықтырып. Одан кейін бізде тақырыптан кейін нелер болады? Сұрақтар болады, иә? Сол сұрақтарға 5 сұраққа жауап бересіңдер. Жақсы ма? Үйде тақырып жауап бересіңдер, суретті алып, жазып беріңдер. Сендердің балдарыңды айтып кетейін, сендер бірінші тапсырма бойынша қанша балл алдыңдар? Әрқайсысы 5 балл алдыңдар, иә? Одан кейін learning apps бойынша қанша? Барлығы дұрыс. 2 балл болса, иә, 7 балл. Одан кейін мен қазір зертханалық жұмысты аяқтап қойдыңдар, иә? Сонда 9 балл, иә? Яғни Назым мен Назерке 9 балл. Сенде басталып жатыр, аяқтайсың, иә? Сенде 8 балл болады. Сенде басталып жатыр, иә? Аяқтаймыз. Сендерде бірінші тапсырма бойынша кішкене азат болған, иә, балдарым? Қанша болып еді? 4 болған, иә? 4. Одан кейін learning apps бойынша Назерке аяқтады. Сенде? Менде 2 қате бар, иә? 4, 5, 6 деп жарайды. Назеркеге 8 балл қоямыз да, Мұхаммедке 7 балл қоямыз, иә? Енді мына жерде кішкене сендерге жүріңдер. Бағалар жерде бөлінген келіп, иә? Жақсы, келесі сұхбат. Сұрақтарың бар болса, ұялмай жаза беріңдер, иә? Баса беріңдер. Сұрақтарың бар. Келесі сабақта ол сұрақтарды қарастырамыз. Жақсы? Жақсы, өте жақсы. Жақсы, сабақ аяқталды. Рахмет сендерге. Сау болыңдар.